Сцена 1. Сәлем, Майнкрафт сүйгіштер. Егер сіздер Майнкрафтты жақсы көрсеңіз, бірақ Iron Man'ды да ұмыта алмасаңыз, онда осы қызықты саяхатқа бекініңіз. Майнкрафттың пикселді әлемінде Тони Старк, яғни Iron Man, жаңа шекараларды зерттеу міндетімен келеді. Ол өзінің жоғары технологиялық гаджеттерімен танымал темір костюмін алып келді. Бірақ қауіпті құбыжықтар пайда болған кезде жағдай күрт өзгереді. Сцена 2. Енді Iron Man ауылды қорғап, оның тұрғындарын қорғауы керек. Пикселді қылышы, лазерлік қолғаптары және реактивті етіктерімен қаруланған ол зомбилерге, өрмекшілерге және сүйектерге қарсы тұрады. Ол блоктардан эпикалық қорғаныс құрылыстарын салатынын және ауылды қамалға айналдыратынын бақылаңыз. Сцена 3. Ақыл мен күштің қызықты шайқасында Iron Man құбыжықтық қауіптерді жеңіп, барлығының қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Оның ерлік істерін мерекелеу үшін ауыл тұрғындары оның құрметіне үлкен кеш ұйымдастырады. Сондықтан, егер сіздер Minecraft және Iron Man әлемдерінің қиылысқан ерлік сапарға дайын болсаңыз, онда ойнату түймесін басыңыз. Лайк жасауды, пікір қалдыруды және тағы басқа да эпикалық кроссоверлерді көру үшін жазылуды ұмытпаңыз.